Ассалаумағалейкум, құрметті ұстаз әм оқушылар. Мен Толбаев Мақсұт, Бозатау районы, номері 1-ші салы Лума орта білім беру мектебінің 5-ші класс оқушысымын. Хәзірде Баркамал Аулат мектебінің экология дөңгелегіне қатынасамын. Бүгін біз арал машқаласы әм оның тәсірі хақында қысқаша мағлұмат беріп өтеміз. Біз басладық. Арал теңізі құмлы, құрғақ, климатлы орталықта жайласқан болып, ол әйемгі Сармат теңізі қалдықларының бірі есапланады. Теңіздің ұзылығы 1950 жылдары 426 км болса, ал ені 284 км құраған. Оны ең жерінің тереңлігі 68 метр болған. Теңіздің 96% су менен қаплаған. Оның 4% болса, құрғақлықты құраған болып есепланады. Арал теңізі Каспий теңізімен байланыста болған. 1573 жылға дейін дауам еткен. Алдынлары Амудария, яғни Окус, Узбел дельтасынан Каспий теңізіне құйған. Ал Торғай дариясы Арал теңізіне құйған. Дұқатларыңыз үшін рахмет. Ассалаумағалейкум, құрметті ұстаз әм оқушылар.